Армыс ағайын, Інжу Маржан бағдарламасының бүгінгі саны ғашық жүректен туған ән күйге арналады. Жүрек сөзін жырға қосып, асыл сезімін әнімен әлдилеген сал серілердің ғашықтық халі. Жан толқынысынан көлеміз. Гауқартас деген қазақтың азаматының, нағыз қазақ азаматының қазақ қызына деген сезімін білдіретін ән. Қазақы жол, қазақ азаматтары кезінде қызға қалай сөз салды, сол туралы ойланып, соны білгін келсе, осы Гауқартас әнінде оның әуеніне, оның мәтініне назар салу керек. Қазақ азаматы дәл бүгінгі ақын композиторлардай қызға жалынып, жаным күнім деп ешқашан айтпаған. Баяғы сал-серілер алыстан астарлап жеткізетін болған. Қызға деген сезімін міне Гауқартаста ашарың ашық екен атқан таңдай. Бір ауыз сөз қыздың сұлулығы кетті ма? Енді айтады, нұрлы екен екі көзің жаққан жандай. Тағы да қыздың сұлулығын бір көтермелеп қойды. Енді ондай сұлу көктен салбырап түскен жоқ. Анаңнан сізді тапқан айналайын де. Анасын әспетті. Күлім көз, оймақ ауыз, жасық маңдай. Міне қазақ азамат қайтып білдіреді сезімін. Атқаны таңдай нұрлы екен қалы көзім жаққаны шамдай анаңнан сіз дауы тапқан айналайын күлім көз оймақ ауыз жазық Қашқаны қолынан шолпанадай таң алыдыны да жалғызы туған жылы су қолда ұғыман қарды ұраман жібек пен қызыл кәріз берін бұған Беу-беу Гауқар тас Құсын ұйғырда сыраушан
Біздің дауы көрген дау. Сәулем ал, сабыры Дәулеткерей бабамыз бірде өз шаңырағында жатып, бәйбішесі, уа отағасы, сіз адамдарға жерге арнап, күй арнап келесіз. Маған да бір күй арнап шығарыңызшы деп қолқа салады. Сол кезде Дәулеткерей бабамыз қолына домбыраны алып жіберіп, күйді бастап кетеді. Күй аяқталғаннан кейін бәйбішесі, кешіріңіз отағасы, бұл күй маған ұнамады деп өзінің ішкі сезімін айтады. Сол күйді сол жерде тыңдап жүрген Дәулеткерей бабамыздың жеңгесі, онда бұл күй маған ұнады деп жеңгесі қолқа салады. Содан Дәулеткерей бабамыз онда бұл күйдің аты жеңгем сүйер болсын деп жеңгесіне арнаған. Кейін бабамыз тағы бір күйді бастап кетеді. Күй өз кезегінде аяқталған кезде Дәулеткерей бабамыздың бәйбішесі, уа отағасы, бұл күйіңіз сондай бір сабырлы, байсалды, әдемі күй екен, бұл күйіңіз маған ұнады деп өзінің толғанысын жеткізеді. Содан бері бұл күй Көркем ханым деп аталады. Бар маралды дай қорлауғайын, табиғат қолға берген күн мен аян. Мұратқа
ізденген жан бәрай еткен. Дәріға жет алмадым, еғылайын дей. Сөмбіл шаш бес тайбырым лағылмаңдай, бәрәт кесесінен атқан таңдай. Әздесем мәкәніңдай табармам ба, солыңа сарып етіп жиғаным алдай. Олғанда өзім ұндай жүріс қандай, күлкісі көңіл ашар Гүлістандай. Өтер балаханғай отырсам да, білінбес ауырлағым бір мысқалдай. Өзінің қаралығай қара қаттай, сөзі барақ қағазғай жазған қаттай. Өзіндей құралайдың ойнақтаттып, арман не сені ұшқан адамы заттай. Айрылым ғашық жардан құдай алмай, құрышым толғай береді жылай алмай. Аре дауғимас күндер тату дөткен, келер ме қайтайын алып аха дәриғай. Сөмбіл шаш бес тайбырым лағыл етек, отырмын ғашық жардай үлің етеп. Шәркін айғысны қорланы деген шақта, шығар мен қар салдымнан көлбің етіп. Саймын қайнаған ақпастаулар, ақпастаулар самайын ақбасқандар. Сен аңсаймын қазіргі ақбас шалдар, өреден құрт бұрынға аяп қашқандар. Жалаң аяқ су кешіп от басқанда, нен аңсаймын туған өлке туған жер, сен аңсаймын. Нен аңсаймын білмеймін
деп ойлау адасқан құл деп ойлай. Сен аңсаймын ауылым, онан сайын. Сейфіл Мәлік Жамалдай, бейнетіңе көнсем ай. Қозы көрпеш баяндай, бір молада өлсем ай. Дегізіп, әсетке ән салдырған ұлы күш. Махаббат, бұл мәңгілік тақырып. Хакім Абайдың сөзімен айтар болсақ, махаббатсыз дүние бос. Әзін мен ебіна табы бі сөйлемеген әчігіттің қарап тұрсам. Шеркін ай өзі жасығай. Ой бөй егігай, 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 әбіпай. Тармай мағай, шақсы қызғай көңілің аба. Әзін мен сөйлігері кебіні таба. Бәлі тұңғыр бә жәйіна адам болса, өлгігін өз ашпаймай. Шеркін айы ебін таба бай. Ой көй егігай, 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 әбіпай. Шақсығы естімай құтыдағай, шағу ғәргім құммар оны дағай. Ойнаған қыздары шабағы сүв үшіндейі, мен шортан қыздандығыған. Шеркін айы жылым дағай. Ой көй егігай, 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 әбіпай. Қазымыз, қаздың атай қызыл қаршын. Ойнаған мені-менен түрін құрысын. Өдіңнен күндіз бергін өтінде тайып, қойдың қой сипалатып, ғашыркені жүктің құрышын ай. Ой көй егігай, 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 әбіпай. Қазымыз, қаздың атай қызыл киек. Таранған тотығыз тай шашын түйе. Қам батты мен ездері, балдан тәтті бұтырмайма көргін жерден. Ашыркені көңілің сүйе бай. Ой көй егігай, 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 әбіпай. Ай, елі-лі-лі. Шеркін айы көңілің сүйе бай. Ой көй егігай, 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 әбіпай.
қоянды жәрменкесінде тәттім бет бар. Тағысын таңынды. Сол кездің үлкен ұлы әнші күйшілері, палуаны бар, бәр сол жағы анау Сайдал Сартоқа болыс қой. Сол кісінің күйгіз үйіне жиналады екен. Саята осындай сізге бір жас жігіт келіп тұр, өзі денесі ірі күйшімін дейді сізден, баталам деп. Сөйтсе, кірсін кірсін деп. Сол таң атқанша күй тартқызды жаңа жігітке. Өзі ірі жігіт екен жаңа. Саудан күйді тартқызып, соң тағы бір күй тартып дегенде сылқын қыз тартыпты. Сонда жаңа тотаң еркелетіп батасын беріп айтқан екен дейді. Шекінай, сенің екі қолын кесіп алып, қалған жерін итке тастайын дегенді кесің деп, еркелетіп айтқан ғой. Сөйтіп батасын берген екен дейді. Сосылқын қыз жаңа Қыздарбектің күйі. Намазды гер болғанда
билден астым ау. Кудай менен жолумду ундай деген издеп шыккан кесимен дидарластым ай. Өкүлгөм шат бир күндай ширгин сенин күндай толган айдай толуксуп бир көрөйүн күргүндай толган айдай толуксуп бир көрөйүн күргүндай. Біржан Салдың ләйлімі, Ақан Серінің ақ тоқтысы, Балуан Шолақтың ғалиясы, Үкілі Ыбырайдың гәккуі, Сауытбектің ақ бөпесі, Естайдың қорланы, Мұхиттің зәуреші, қосыла алмаған мұңлықтардың есімдері әлі күнге қосарлан айтылады. Сұлуға деген ынтызар жүрек, ынтық көңіл, сағыныштан туған ұлы әндер. Ақ жүзіңдіге жайдым
шат, ығылуаш отырмысың, ей жатырмысың, айдында жалғы жүзген. Атай, аққу ұғысап, дай-дай дәрейді. Ішінде көп қыздардың ей болдың көркем, сөйгерім дүниеден ау жалғыз сенсің, сөзіме менің айтқан. Ау жаным сенсең, дай-дай дәрейді. Тамаша, ойлан жөзім ол құдаша. Қызыл гүлдей алаша, жүрген жерім тамаша, ойлан жөзім ол құдаша. Айтып көңілің үшін қызыл гүлдей алаша жүрген жерім тамаша ойлан жөзің ол құдаша қызыл гүлдей алаша жүрген жерім тамаша ойлан жөзің ол құдаша ойлан жөзің ол құдаша Thank you.
Махаббат тақырыбындағы әндерге келгенде Хәкім Абайға айрықша тоқталамыз. Тегінде ғашықтық сезімді ұлы ақыннан асырып жырлаған кім бар? Ол сүйді. Сонымен бірге күйінді, сағынды, аңсады, азабын бастан кешті. Сол сезім өлең болып қағазға түсті, әңге айналды. Базарбайдың төлеген талай күштен күтеді. Шалдына қараса бір қыз кетіп барады шытырман көйлек үстінде нұр сәулесі бетінде тұралып кетіп барады перінің қызы секілді осы екен деп қыз жібек жетіп келді қасына базарбайды төлеген артынан келіп қаршыға жібек емес деген соң одан әрі
Ah!
тегі. Ай менен жолдыз күлімді басталып жастым көктем Сөйлер сөзің ай іркілейін тосына кез келген соң тариха уа жардымнан қалқысың қар неге қонбайсың тариха шайхан торғаға қарағым айналайын қасың керек мал болсаң алар едім бәсін беріп мен саған басбайдың ай бол демеймін жүрсең шау біраз қандай күн тариха ауғасы меріп қар неге қонбайсың тариха шайхан торғаңа қарағым айналайын оу қандай едің құрбының өзі теңдес маңдай едің өзіңмен күліп ойналаға жүрген шақтау қол жеткен мұратымау тариха жандай едім қысың қар неге қонбайсың тариха шайхан торғаңа қысың қар неге қонбайсың тариха шайхан торғаңа шымылдақтың ау құруынан ау
жалған дүние Ғашықтық дастандары бар қала берді халықтың қар өлеңін алсаңыз да, бір қайырымы міндетті түрде боз бала мен бойжеткеннің арасындағы асыл сезімді сипаттап өтеді. Көзімнің жанарындай сәулемедің дейді екі жиренде. Гауһар тасты тыңдаңыз. Сұлулықты бұдан артық суреттеу мүмкін емес сияқты сірә. Бұл әрине ғашықтық құдіреттен туған сөз, жүректен төгіліп түскен әуен. Сіздер бүгін Інжу Маржан бағдарламасында ғашықтық тақырыбындағы ән күйді тыңдадыңыздар ағайын. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.